Абай ауданында отбасы кеңесі қоғамдық ұйым құрылды. Жанияда әкер өлін жоғарылату мақсатында ұйымдастырылған жиын 17 сала қызметкерлерінің басын қосты. Іс-шарада ажырасқанға дейінгі татуластыру процесі жүргізілген жұмыс барысында біршама оң нәтиже көрсетілгендігі де сөз етілді. Отан отбасынан басталады. Дәл осы тұста мемлекет басшысы жолдауында отбасы құндылықтары мен баланың құқықтарын баса назар аудару керектігін жеткізген. Қазіргі таңда бәрімізге белгілі ажырасу мәселесі жиілеп кетті. Осы тұста биылдың өзінде 280-нен астам іс қаралған екен. Пилоттық жобаның нәтижесінде 80 шақты отбасы мәмілеге келіп, 28 азамат берген арызын кері қайтарыпты. Яғни неке бұзылудың 40% сақталып отыр. Біздің мақсатымыз пилоттық жобаны бүкіл республика деңгейге көтеру. Себебі қазіргі таңда бүкіл республикада жастар саясаты басқармалары бар. Осындай жастар саясаты басқарманың негізінде біздің басқарма, яғни отбасы, балалар және жастар басқармасы ашылған. Яғни бұл жерге тек қана 14 пен 29 жас аралығындағы жастар ғана емес, мынау нәресте кезінен, туылған кезінен балаға тіпті әлі бала туылмай жатып, жастарға біз баланың туына қандай жағдай жасау керек. Әке жауапты лауазым, ана болудың қырларлы, сырлары деген сияқты арнайы тренингтер өткіземіз. Пилоттық жоба үздік жұмыс жасаған әдістерін бүкіл республикаға көрсетіп, басқа өңірлерге де осындай басқарма ашу деген мақсатымыз бар. Жалпы Еркін Отарбаев мырзаны біз өзіміз арнайы республикалық әкелер одағының слетіна жібердік. Яғни сол жерде ол кісіні сол ұйымға мүше ретінде қабылдады. Және ол тәжірибені мынау Шымкент қаласында, оның ішінде 38-ші мектепке мысал ретінде енгізіп отырмыз. Дәл осыны басқа жұмыстарымызбен қатар ата-аналардың басын қосып, оның ішінде бөлек ерлерді, яғни әкелерімізді жұмылдырып, әкелер одағын ары қарай жалғастыру. Яғни тек қана бір мектептің шеңберінде емес, қаладағы барлық мектептерде өзін өзі басқару жүйесі сияқты әкелер одағы, аналар кеңесі, әжелер кеңестері құрылып, сол жерде бұрыннан бар, білеміз, ата-аналар комитеті бар. Бірақ бұл жерде әкелің рөлін жоғарылату, оның абыройын асқақтату, себебі білеміз ғой, әкеге қарап оқ жонар деп айтады баласы, иә. Сондай сияқты бұл жердегі әкенің рөлін арттыру мақсатында бірнеше кештер өткізілді қазірдің өзінде. Қазіргі таңда тұрмыстық жағдайда зорлық-зомбылық пен неке бұзу, әлімжеттік жасау істері көбейіп кетті. Соған байланысты мемлекет басшылығы түрлі іс-шаралар ұйымдастырып, отбасын татуластыру мақсатында жұмыс атқаруда. Сондай-ақ әкенің жанұядағы міндеттерін еселеуде қолға алынып жатқан жайы бар. Мынау мен өткенде айттым ғой, 4-ші республикалық форумға, әкелер одағы өткізген форумға барып қатыстым. Отбасы одағының құрылуы себебі осындай әкелердің отбасына көбірек араласуы, яғни тәрбиесіне. Өйткені әке отбасының тірегі деп жатырмыз ғой, сол нағыз тірегі екенін, сол отбасындағы балаларын жағдайын жасайтын, жақсы үлгілі тәрбие беретіндей әкелер көп болу керек. Тәрбие тал бесіктен басталады, ал ел болам десең бесігіңді түзе деген қазақ. Сол себептен ол тәрбие деген өте үлкен ұғым. Соған көп көңіл бөлу керек деп санаймын. Отбасы тірегі, отағасы екені бәрімізге белгілі. Осы тұрғыда отбасының татулығы мен ауызбіршілігі тұрмыстағы ер адамға тікелей байланысты. Абай ауданында бірінші рет тәжірибе ретінде өткізіліп отқан ұйым өткен жылмен салыстырғанда татуласу себептері 3 есеге өскендігін алға тартып отыр. Әйгерім Орынбасар, Нұрберік Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасы.